арма, денінің саулығын, жанының байлығы санаған ардақты ағайын. Эфирде ұлт саулығы. Пайымды пайдалы кеңес. Сәбиіңіздің саулығына қатысты сауалдарға жауап біздің бағдарламамызда. Әрбір мемлекеттің асыл қазынасы халқы. Сондықтан халықтың денсаулығы сол елдің басты байлығы болып табылады. Еліміз тәуелсіздігін жариялап, бақыт бағдарын айқындаған сәттен бұл саланың дамуын басты назарда ұстап келеді. Осы мақсатта қабылданып жатқан мемлекеттік бағдарламалар, еліміздің әр аймақтарында күн санап бой көтерген медициналық орталықтар соның айқын дәлелі. Бүгінде ел медицинасы дамудың сара жолына түсті. Шетелде білім жетілдіріп жүрген дәрігерлеріміз алған тәжірибелерін сәтті жүзеге асыруда. Бұған дәлелдің бірі мынау. Астанадағы ұлттық нейрохирургия орталығында мидың қатерлі операция жасауда тың тәсілдің енгізілуі. Бұған дейін адам миындағы қауіпті алу барысында сау клеткалар зақымдалып келсе, енді бірегей неміс препаратының арқасында дерт шалмаған жасушаларға пышақ тимейтін болады. Себебі операцияға 4 сағат қалған уақытта қабылдаған препарат операция үстелінде қатерлі ісікті көк түске бояп көрсетсе, сау клеткалар қызыл түс күйінде қалады. Бұл өз кезегінде дәрігерлерге тиімді әдіс, науқастар үшін де қолайлы. Жылына 250-ден астам бас ми ісігінің ісіктері бізде операция жасалынады. Оның 50-60% қатерлі ісіктер. Әрине аталғанда химия-лучевой терапияға жіберілетін науқастар. Орта Азия нейрохирургтарының конгресі болғанда бұл кісі келіп операцияны көрсетіп кетті бізге. Содан бері бұл әдіс енгізіліп жатыр бізде. Осы менторствода план бойынша 5 ауруды операция жасаймыз. Оған дейін 5 ауру өткен. Бұл әдіс бойынша енді қатерлі ісік көбірек алынады. Қатерлі ісік көбірек алынғаннан кейін мидың өмірге керекті орталықтарын сақтай тұрып, өмірін жақсартады, ұзартады. Біріншіден кейін ары қарай алатын химия препараттарының мөлшерін азайтады. Минздравтан қолдау тауып, бәрі орынды болып жатса, жылына кем дегенде 100 адамдай операция болады. Айта кету керек, аталған әдіс арқылы Орта Азияда алғаш рет елордадағы ұлттық нейрохирургия орталығында қатерлі дертке душар болған науқастарға операция жасалып отыр. Тың әдістің авторы неміс хирургы Вальтер Штуммер. Ол 1998 жылы жалпы жобасын жасаса, 2009 жылдан бастап қана көмекші әдіс Еуропа елдерінде жүзеге аса бастады. Профессор Вальтер Штуммер осы әдіс бойынша өз елінде мыңдаған адамға операция жасаған. Енді елімізге арнайы келіп, қазақстандық әріптестермен тәжірибесін бөлісуде. Қазақстандағы ұлттық нейрохирургия орталығында өте білікті дәрігерлер және қазіргі заманға сай дамыған технологиялар жеткілікті. Дегенмен кез келген операция жасау барысында қиындықтар туады. Әрине оған өте сақтықпен қарауға тура келеді. Жаңа әдістердің барлығы операция жасауды оңтайландыруға және өмір сүру сапасын жақсартуға арналған. Бұл технология Жапонияда да қолданылады. Келесі жылы Еуропада және Қазақстанда өз орталығымызды ашамыз деген ойымыз бар. Бұрын мамандар бас миының қатерлістігін нейронавигациялық жолмен алып тастайтын. Неміс препаратының көмегіне сүйенген олар пациент жағдайының енді әлдеқайда жақсы болатындығын айтады. Жаны шүберекке түйіп жатқан келесі науқасқа мамандар операция жасауға дайын. Бүгінгі операция жасалып жатқан науқас ауырып жатқанына осы апрель-майдан бері ауырады екен. Жамбыл облысының тұрғыны. Жағдайы мүлт нашарлағаннан Бишкек қаласы жақын болған, сонда туысқандары қалайда алып барыпты. Сонда операция болған. Операциядан кейін жағдайы жақсарған сияқты, бірақ майдан июнь-июль 2 айдың ішінде жағдайы қайтадан мүлт нашарлап, біздің орталыққа алып келінген науқас. Түскен кезде аяқ қолы нашарлап түскен, тамақ ішу нашар. Аяқ қолы қимылдатын орталықта ісік зақымдап тұр. Біздің навигацияны қолданып, бүгінгі пияталы препаратын қолданып, осы профессормен ақылдасып, осы бүгінге осы науқасты операцияға қойдық. Ал Александр Королевқа бірегей әдіс негізінде жасалған операция бірнеше күн бұрын болған еді. Сәтті өтті. Дәрігерлер жағдайы жақсарып қалды дейді.
Александрдың өзі де қуанышты. Жақын күндері үйге шығып, туыстарымен қауышпақ. Вся эпопея с лечением началась в 2004 году. Барлық ем шаралары 2004 жылы басталды. Новосібір қаласында операция жасалды. Одан соң 10 жылдай жұмыс істедім. Содан соң қайта ауырдым. Өскемендегі нейрохирургия бөлімінің меңгерушісі Сергей Васильевич осында баруым керек деді. Тексеру нәтижесі бойынша тағы да ісік табылды және оның қатерлі екені анықталды. Мен өмірден күдерімді үзе бастағам. Қазір өзімді өте жақсы сезінемін. Мамандардың біліктілігі жоғары дәрежеде екен. Жағдайда жақсы жасалған. Операциядан соң екінші күн-ақ орнымнан тұрып жүре бастаймын дегенді өзім де күтпеген. Начну вставать на второй день. Вот этого я даже сама от себя не ожидал. Мұндай операцияларда шекара асып жасату аз ақша тұрмайды. 20 мен 40 мың евро аралығын құрайды. Оны екінің бірінің қалтасы көтермейді де. Ал елімізде әзірге кепілдендірілген медициналық көмек негізінде тегін жүргізілуде. Бар өмірін денсаулық сақтау саласына арнап, халықтың ықыласы мен алғысына бөлінген ақ халаттылардың ерен еңбегі қашанда елеулі. Олар туралы қалай айтсақ та жарасады. Гиппократ антына назар салыңыз. Дәрігер мамандығының қыр-сырын қанық біліп, анық сол жолда таңдау үшін үлкен жүрек керек. Ақ халат киіп жүру шарт емес. Әрбір дәрігер адам өмірінің арашасы екендігін сезіне білуі тиіс. Салтанат Қалмырзақызы Қаржауова қызым дәрігер болса ғой деген әке арманын орындау арқылы өз мақсатына жеткен жан. Адал киген ақ халаты оған абырой сыйлады. Жанұямызда менен басқа алдын болмаған дәрігерлер, менің әкем инженер болған, ағаларым бәрі сол салада кетіп. Негізі осы менің медицинаның таңдауыма бір түрткі болғанда менің әкем марқұм болып кеткен, сол кісінің де бір несі болды себебі. Армандаушы еді, менің қызым дәрігер болса ертең деп, осы бір халыққа біздің семьямыздан да жанұямыздан бір дәрігер шықса деп. Сол түрткі болды ма, жоғарғы сыныптарға барған кезінде менің өзімде де бір қызығушылық пайда болып бастап, дәрігерлердің таныс дәрігерлері және сол туралы жаңағы кітаптар оқып, сосын енді осы оқуды мектепті 10 жылдықты бітірген кезде мен кәмел өзім дәрігер боламын деп шешім бел болғанмын. 1989 жылы Ташкент медицина институтын терапевт мамандығы бойынша бітіріп шығады. Ол кезде 6 жыл оқып, 7-ші жыл интернатура. Интернатураны біздер ол кезде енді әлі жаңағы совет дейміз ғой, совет ұйымының әлі енді бұзылмаған кезі бізді Ресейге жаңағыдаққа жіберетін. Мен өзім басым 6 жыл оқуды бітіріп, интернатураны Ресейде Свердловск облысында, сол Нижний Тагил деген қалада интернатураны өтіп, 1 жыл істеп, содан кейін қайтадан елге қайтып істеген терапевт маман болып. Қызмет еткен 26 жылдың 20 жылында терапевт дәрігер болса, омбыдағы қайта даярлау курсынан өткен соң пульмонолог ретінде еңбек жолын қайта жалғастырады. Бірінші қалалық аурухана, енді жақында мерейтойымыз болайын деп жатыр, 90 жылдық тойы. Осы өзі көп салалы многопрофильный аурухана болғанменен, пульмонология бөлімшесі болған жоқ 2014 жылға дейін. Астана қалалық департаментінің бюрогымен, қаулысымен 2014 жылдың ақпан айында осы бірінші қалалық ауруханада пульмонология бөлімін ашу туралы қаулы шықты. Сонда мен сол екінші қалалық больницадан мен және әріптесім Дәурен Амангелдинович Бегайдаров, Пшенбаева Айд Сайлауына бәріміз осы департаменттің бюрогымен осы бірінші қалалық ауруханаға келіп, пульмонология бөлімін негізін қалап деп мақтанып айтсақ та болады. Салтанат Қалмырзақызы жетекшілік ететін Астана қалалық нөмірі 1 аурухананың пульмонология бөлімшесі 15 төсек орынға негізделген. Аптасына 1 рет қала бойынша науқастарды қабылдап кезекшілік етеді. Бөлімшенің негізгі міндеті шұғыл және жоспарлы тәртіпте тыныс алу ағзаларында патологиясы бар науқастарға сапалы мамандандырылған көмек көрсету болып табылады.
заманауи материалдық техникалық база, жоғары медициналық технологияларды пайдалану, сондай-ақ ең жаңа дәрі-дәрмектер ауруларды диагностикалау мен емдеудің ең күрделі міндеттерін шешуге мүмкіндік береді. Аталған бөлімшеге республиканың өзге де аймақтарынан келіп ем алатындар көп. Біздің тағы да өзіміз ешқандай ондай бір қиыншылық жоқ, ешқандай бір арнайы жаңағы оқудан или арнайы сертификатты талап етпейтінді тексерулерді өзіміз жасай береміз. Көбіне темекі тартатын кісілер ауырады негізі 90%. Сонда біздің бір кішігірім аппаратымыз бар, сол науқастың әлі де темекіні тартып жатыр ма? Оның шығарған деміндегі никотиннің көлемін, мөлшерін анықтайтын аппараттарымыз да бар. Осы біздің Қазақстанда қазір кейінгі мынау СНГ ТМД елдерінің ішінде Қазақстанда осы астма және өкпенің обструктивті созылмалы бронхитіне шалдыққан ауруларға тегін дәрілер беріледі, ингаляторлар. Жауапкершілікке толы саланы таңдаған сәтте аз-кем өкініш орын алып, сенімсіздікте болуы мүмкін. Алайда уақыт алға жылжыған сайын мамандығыңның қыр-сырына қаныққан кезде мұның барлығы сейілетіні сөзсіз. Таңдаған салаңа деген сүйіспеншілік, тынымсыз еңбекпен келген тәжірибе оған дәлел. Жас маман кезімізде аздап бір болған, енді оны жасыратыны жоқ. Ауыр науқастарды көргенде қалай болады, мен осы мамандықты игеріп кете аламын ба, әрі қарай үлкен жауапкершілік екенін оқып жүрген кезінде ол өте шығады. Ол кезде студент, ондай адамға деген, біздіге деген енді жауапкершілік онша біле бермейсің, ал жұмыс істеген кезде болды ондай кезде. Енді уақыт өте бере, жаңағы өзіңнің мамандығыңа деген сенімдігің, өзіңе деген сенімдігің артқан сайын, өз мамандығыңды жақсы көріп кетіп, ол жаңағы, конечно, әрине үлкен жауапкершілік, адам өмірі дегендей, сол үшін жауапкершілік бар. Жыл өткен сайын, өзіңе сенімің артқан сайын өкініш енді жоқ. Енді қазір ойлаймын, баяғы жаңағы жауыр болған не бар ғой, егер өмірді қайтадан бастасаңыз, сіз осы маман таңдар едіңіз десе, мен таңдар едім деп айтар едім. Өмірде көп нәрсенің байыбына бара бермейміз. Кез келген дүниенің пайдалы, не зиян екенін ескермейміз сол сәтте. Жан-жақта серттеп дәуре болмаймыз. Уақыт өткен соң зияны тигенде өкініп жататынымыз тағы бар. Мұндай жағдайдың алдын алу үшін біз келелі кеңесімізді ұсынудан жалықпаймыз. Пайымызсын көкеңізге тез жүргейсіз. Қазіргі таңда адамзат баласы қалағанына қол жеткізіп, дегенін жасай алатын деңгейге жетті. Қай саланы алсақ та дамып түрленген. Соның бірі бет ажарын келтіру, оның ішінде кірпік ұзарту. Өкінішке орай, табиғи кірпіктің ұзын әрі қалың майысқақ болуы тым сирек. Сондықтан көптеген қыздар жасанды кірпікке жүгінеді. Оған күмәнмен қарап, нақты келісімге келмегендер де аз емес. Қысқасы, жасанды кірпік біреуге ұнаса, біреуге ұнамайды. Осы тұста қаламыздағы аруларымыздың пікірін білген едік. Сіз жасанды кірпік қондырып көргенсіз бе? Иә, бір рет. Ойыңыз қандай? Бұл өте зиянды деп ойлаймын, себебі өзінің табиғи кірпіктерді бұл зиян келтіреді. Жасанды кірпікке қарсымын. Және өзім балаларымын да ондай жасатпауға тырысамын. Өзің жасап көргенсіз бе? Жоқ, жасаған жоқ. Нет, никогда не делала. Мне кажется, натуральная красота это лучше. Мен кірпік қондырып көрген жоқпын, и оған қарсымын. Мен кірпік қойдырмаймын, өзім өйткені кірпігім ұзын. Өзім кірпігім ұнайды. Но, если честно, девушкам не стоит их делать, потому что они очень сильно привыкают к ним. На примере моем. Один раз сделала, привыкла, без них уже не могу. И теперь я постоянно их уже делаю. Вот так. Жасанды кірпікке деген көзқарасым жақсы емес. Бір-екі рет жасатып көргем. Ол көзіме кішкене қышып, зияны болғаннан кейін, одан кейін жасатпайтын болды. Жасанды кірпікке байланысты ойыңызды білдірсеңіз. Үнемі жүгінесіз бе жасанды кірпік жасатуға? Жоқ, бүгін бірінші рет жасап тұрмын. Негізі бұған дейін естіген болатын. Бояудың қажет жоқ, жақсы. Анда-санда болмаса күнделікке жарамайды. Тойларда немесе бір жерге шыққан кезде ғана жасамаса, артық жасау керек емес деп ойлаймын. Өзім әлі жасап көрмегем, бірақ құрбыларыма жиі жасап тұрамын.
Сұлулық индустриясында кірпік ұзартудың екі негізгі технологиясы бар. Бірі түйіндеп ұзарту, екіншісі бір-бірден ұзарту. Кірпіктерді түйіндеп ұзарту жасанды кірпікті ұзақ уақыт бойы пайдалануды көздемейтін жандарға арналады. Өміріндегі қандай да бір маңызды кеште мінсіз сұлу болып көрінгісі келетіндер қолданады көбіне. Алайда көп ұзамай кірпіктер түйіні түсіп қалады. Себебі кірпік ұзартудың бұл тәсілі қабаққа қатты салмақ түсіреді. Әдетте бұл әдіспен кірпіктер қабақтың сыртқы шетіне жапсырылады. Оларды бекіту үшін табиғи шайырдың негізінде дайындалған арнайы косметикалық гельдер қолданылады. Дегенмен оның көзіңізге кері әсері болмайтынына ешкім кепілдік бермейді. Біздің ішкі ағзаларымызды терілер қорғап тұрса, көзді осы кірпіктер қорғап тұр. Кірпікте ол біреудікі ұзын болады, біреудікі келте болады, біреудікі орташа болады, біреудікі жиі болады, біреудікі өте қалың болады. Ол да біздің ата-анамыздан берілетін сонда бір гендік қасиет. Өкінішке орай әдемі көріну үшін мына қазір синтетикалық жолмен дайындалған кірпіктерді қолданып жапсырып алып отыр. Бұл мен сізге айтар едім, өте зиян. Ол бірте-бірте сіз дегеніңіз кірпігіңізден айырылады деген сөз. Ешқандай, ол қандай жолмен дайындалсын, қандай фирманікі болмасын, қандай шетелде дайындалмасын, сіздің өзіңіздің туа біткен кірпігіңізге жетпейді. Ал енді бір-бірлеп ұзартуға келер болсақ, әр кірпік жеке-жеке ұзартылады. Шамамен алғанда бір көзге 100-120 жасанды кірпік қажет. Бұл бояуды қажет етпейтін көлем. Аллергиясы бар жандарға мамандар міндетті түрде уақытша сынақ жасау керектігін айтады. Яғни маман бір көзге 10 кірпік жалғап, бір тәулікке сынақ өткізеді. Содан кейін ешқандай асқынулар сезілмесе, кірпік жалғауға болады. Таңдау өзіңізде әрине. Қалай болған күнде де жанарыңыздың жасушаларына келетін зақым туралы ойлап қойған дұрыс. Апталап жаңағыны жапсырып қойып жүретіндер бар, жаңа синтетикалық жолмен дайындалған кірпіктерді. Мұның бәрі жоғарыда айтып өттім ғой. Кірпікте өмір сүру үшін оған қан барады, қан жүйесі арқылы қан барады, ол да тамақтанады, ол да жаңағы оттегімен тыныс алады. Сонымен бірге ол өзіне көршілес жатқан көзде склера бар, роговицамыз бар. Сонда жатқан рецепторларды сіз жаңағы тағы да қосымша тітіркендіресіз. Мұның бәрі сіздің көзіңіздің көру қабілетіне кері әсерін тигізеді. Кірпігіңіз ұзын әрі табиғи болсын десеңіз, қолжетімді әрі тиімді құрал болып табылатын вазелин бір айда өз нәтижесін көрсетеді. Ол үшін оны күнде жатар алдында кірпігіңізге қалыңдап жағыңыз. Кірпікте түні бойы тұрып әбден сіңуі керек. Осылай аптасына 3 рет бір ай қолданғаныңыз дұрыс. Сондай-ақ дәріханадан майсана майын алып күнде ұйықтар алдында кірпігіңізге жағып жүріңіз. 5 минуттай ұстап мақтамен сүртіп тастауды ұмытпаңыз. Кірпігінде өзінің күтімі, бізде өзде арнайы шығатын шөп бар. Сол оспа деп атайтын. Сол шөп арқылы керісінше қасқа, көзге жақсаңыздар. Ол өсіреді кірпікті де, қасты да бар. Соны сығып, соны жақсаңыздар дұрыс болады. Түрлі бояу жаққаннан көрі. Табиғи сұлулығыңызға қанағаттанбай жасандылыққа жүгінем деп жүргенде саулығыңыз сыр бермесе болды. Материалдық құндылықты бәрінен жоғары қоятын бүгінгі заманда жасанды сұлулықтың құны денсаулықпен өлшенбес екен. Біздің айтпағымыз осы. Таза ауа, дене тәрбиесі және спорт өмір сүрудің құнды тәртібі. Дәрумендер мол тағамдар тәрізді ағзаны нығайтатын барлық жағдайлар аурудың алдын алуға септігін тигізеді. Баланы қалай баулсаң, солай бейімделмек. Сондықтан оның күтіміне көңіл бөліп, дұрыс күн тәртібін қалыптастыру әр ата-ананың басты міндеті. Дені сау балалардың күнделікті ойыны үйреншікті жағдай. Ал тірек қозғалыс мүшелерінде кінараты бар сәбилердің ойынға талпынысы, ойыншықты ұстап көруге ұмтылысы емдік іс-шараны жүзеге асырудың бірден-бір әдісі. Ол баланың өмірге деген бейімін қалыптастыруда зор маңызға ие. Бүгінгі таңда ауруханалардың көпшілігінде арнайы бөлмелер жасақталған. Онда әр зат пен ойыншықтың атқаратын өзіндік қызметі бар. Қимыл қозғалысы шектелген балаларда осы сенсорлық комнатада да ем-шаралар жүргізіледі. Көбінесе мұнда бізде логопед, психолог, дәрігерлер айналысады. Мұнда
қимыл қозғалысы шектелген немесе сөйлеу дамуы шектелген балаларда мелкая моторика дейді, соны дамыту үшін, сенсорный сезімталдығын дамыту үшін, балалардың көзқарасын айналаға деген кеңейту үшін, балалар әр майда заттарды ұстап, мұнда тактильный дорожка деген бар, балалар осымен жүрген кезде бұл балаларға әртүрлі сезім береді. Біреуі жұмсақ, біреуі кедір-бұдыр, біреуі майда ине сияқты. Ине емес, енді сондай сезім беріледі. Балалар әртүрлі сезімде болады. Эмоциялар өзгереді, көңіл күйлері көтеріледі мұнда. Балалар бір-бірімен араласады, ойнау қабілеттері, заттарды ұстау. Мұнда келіп көрсек, біздің доска, бұлда көріп тұрсыздар әртүрлі заттар. Балалардың ой өрісін дамытады. Неге айналады? Біреуін қозғайды, бәрі айналады. Ол әр нәрсені ұстайды. Қимыл қозғалыс шектелген балалардың әртүрлісі бар. Қолдарда жұмысы шектелген, қызық болғандықтан балалар ұстағысы келеді. Сонымен олардың қимылдары өзгереді. Мұнда анда шариктерді ұстаймыз, мынаны айналдырады. Олардың қимыл қозғалыс шектелген саусақтарында да шектелген. Сондықтан ол майда саусақтарға қалай қимылдарды балаларды қызықтыру керек. Қызықтырғаннан кейін өздері жұмыс жасайды көбінесе. Арнайы жасақталған бөлменің негізгі мақсаты баланың күнделікті қозғалысын қалыптастыру. Дәрігерлердің айтуы бойынша нәтижесінде балада қимылдар қалыптасып, соның негізінде саналы қозғалыс жетіледі. Мұнда жаңағы мелкая моторика дедік, кілттер бар. Балалар өздері ашып, жауып, сондай қызметтерін, соларды білу керек. Кейбір балалар ондайды білмейді. Соны үйретеді. Қалай ашылады, қалай жабылады, әртүрлі құлыптар бар. Әртүрлі құлыптар, міне қараңыз. Ашады, жабылады. Мына кілті бар. Мұнда да міне, көріңіз. Бұлай. Неше? Бір жасағанда қандай қимыл қозғалыстар болады. Сосын қалай ұстап ашады, не істейді. Мұнда да, міне. Көрдіңіз. Осының бәрі балаларға қызық, ойын түрінде. Оны қинап ештеңе істелінбейді, ойын түрінде болады. Мұнда балаларға да қызықты өте. Ойын түрінде өтеді, суреттер салынады, өздері ойнайды, сол кезде қимыл қозғалыстары көбейеді. Сезімталдығы жақсарады. Мұнда сухой бассейн дейді, мұнда таза шарлар балаларға өте ұнайды. Как массаж ретінде болуы мүмкін. Мұнда весомный состояниеде болады балалар. Сол кезде көбінесе балаларға ұнайды. Бұл жерде 2-3 бала, бір бала емес, 2 бала отырады шармен ойнауға. Шарды ұстайды. Не істегісі келсе, бұл таза, экологиялық таза. Ұстайды, бір-біріне ойнатады. Көбінесе көңіл күйлері жақсарады. Мұнда жастықшалар бар, мұнда микрогранулары бар, бұл массаж ретінде, түйіршіктер. Сәби дүниеге келгеннен бастап дұрыс диагноз қойылып, комплексті және үздіксіз ем алуы керек. Дәрігерлер мен ата-аналар біріксе, баланың сауығуына азда болса көмек көрсетіп, тек қозғалысты ғана емес, сөйлеуге, қарым-қатынасқа машықтап, интеллектуалдық қабілетін жоғарылатуға мүмкіндік бар. ДЦП-ны емдеу кезінде ауру белгілеріне қарай баланың өз бетінше қимыл жасай алуына күш жұмсап, оның денесіндегі әлі қозғалысқа келеді-ау деген аймақтарын оятуға болады. Мұнда балалар тоже өздері ойындары болады. Шамдары бар, мынау пузырьки дейді, соны балалар қимылдай алмайтын орында отыра алатын балалар соны ұстаймыз деп қимылдайды, алға қарай талпынады. Олар үшін бұл да қозғалыс, бұл да дәреже. Соны барып ұстау, көру, сезіну деген. Ол баланың миы зақымдалғаннан кейін көп нәрсе шектеледі. Сезіну, сезімталдық деген солар үшін жасалынған нәрсе. Міне қымбатты көрермен, бағдарламамызға берген уақытта өз мәресіне жетті. Көкеңізде жүрген сауалдарыңыз болса, экран алдында көрсетілер байланыс телефонына хабарласыңыз. Жауап іздеуге тырысамыз. Себебі сіздің саулығыңыз ұлттың саулығы.